Енді мынандай сұрақ сізге. Енді біз жаңағыдай кішкене дінге жақын болғандықтан, мынау жалпы қазақ елі өзі дінге жақын болғандықтан көп сұрақтар туындайды да. Олар көбінесе мынау психологтар, олар кім? Олар жындылармен ғана жұмыс істейді деген бір ой бар да сондай адамдарда. Олар сенбейді психологияға. Олар бағанағы өңшең, сіз басында айтып кеткендей, бағанағыдай жын парастар, оқиды, сиқыр шешеді. Сізге сұрақ, расында адамға жын кіре ма, жоқ әлде кірмей ма? Енді адам өзі жын кіреді деп сенсе, оған жын кіреді. Ал егер жын кірмейді деп сенсе, ол жын кірмейді. Яғни бұл сөзімен не айтқым келеді? Бұның барлығы адамның өзіне сеніміне байланысты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай айтқан екен да, Омар дейтін сахабасы болған пайғамбарымыздың. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әлгі Омар дейтін сахабасына Омар, сен жүрген көшеден жын шайтан жүрмейді деген. Білесіз бе не үшін айтқан Омарға? Өйткені Омардың сенімі мықты болған. Түсінесіз бе? Бұл сөзіме айтқым келетіні, егер сіз өзіңіз жайлы қалай ойлайсыз, сіз санаңызда қалай сенесіз, ол солай болады. Алла Тағала сіздің сеніміңізге жараса береді. Жаңа біз жоғарыда айтып өттік қой. Алла Тағала құлым мен жайлы қалай ойласа, мен сондаймын деп айтты, я? Яғни сіз маған жын кіреді деп сенсеңіз, демек сіз Алла Тағала маған солай жын кіргізіп жатыр деп ойлап жатсыз. Түсінесіз ба? Егер маған жын кірмейді деп сіз сенетін болсаңыз, сізге ешқандай жын шайтан зиян бере алмайды. Бұның барлығы сіздің сеніміңізге байланысты.